Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Хищник. Достар, видео бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басуды ұмытпайық. Просто 200 подписчикке жеткізіп тастау керек жаңа жылға дейін. Так, достар, бүгінгі біздің түсіретін видеомыз көк зонаның лутымен топ бір алу мүмкін ба деген. Ал кеттік, готовты бас, кеттік. Айырып айырып тастайық, бір топ барды айырып алып тастайық. Так, біздің каткамыз басталды. Көк зона қай жақта, картаны көріп жүрік қой. Опа, кеттік, кеттік. Сокол біраз етіп қалып, қайда сокол тағып тұр міне. Басқа жердің лутын алмайсыз ба, деді ма? Басқа жердің лутын алуға болмайды. Басқа рахмет. Достар, сіздер көріп қой, арнаға тіркеліп отырыңыздар. Скоро 200 подписчик боламыз. Зона точно. Сканер жоқ па? Былай сканер алып кеттім. Адам келеді ма? Тек қана екі машина бар екен, түсініп болды. Жоқ, мына үйлер лутать етпе, дамай көк зонаға қарай жүгіріп тұр. Е, мен ағаштың дәл үстіне түсіп жүрмін. Жүр, жүр, тезірек. Көк зонаға кірдік, все, лутать ете бер. От души лутать етіп алу керек. Мына жақта көп көп мына Патронды да алуға болады. Болады мына жаққа көк зона. Опа, бушмастер. Адам, адам, адам. Адам түсті, көріп қойдым. Көрдім мен де. Міне. Қане. Алдында тұр ма дейсің? Аспектпен оранжевый ром. Да, дача, бері кел, мына үстіне кетіп қалайықшы. Үстіне көтерші. Олар вообще оружиесі қашып. Жо, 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 бері кел, Данчо, қазір ана алып алады, ана жерде оружие көп, не көп, оружие көп қой. Алып алса болды, шаруаң бітті ғой. Әне затпен ұшып барады, катапультамен ұшып кетті, бля, біреу. Біреу катапультамен ұшып кетті, әне ұшып барады, көрдің бе? Екіншісі артынан ұшайын деп жатыр. Қой. Жоқ, ол екіншісі әлі ұшайын жатқан жоқ. Жүр, лутать ете берейік, екі біреу ғана алды. Патрондар керек па? Анда патрондар жас контейнердің арасында. Мә, корректно аптечкамен біреу қосатын жоқ қой, деймін. Е, анда патрондар жас керек па деймін. Менің керек, өзіме ала салдым. Қара. Ойбай, сен қашан ұшып кеттің? Рет, маған коррект аптечкасын көрсең айтшы, да ма? Әне, әне жүр ғой анау. Жүр, еменен жақындайды анау. Отпен ғана айырамын. Әне қашып бара жатыр ана ар жаққа. Е, екі адам ғой, бөлек. Бөлек адамдар аналар вообще. Жаңа келген басқа адам. Барма, Данчо, бармай тұр, бармай тұр, бармай тұр. Төбеге кетіп қалды, төбеге кетіп қалды, мынаның төбесіне. Ана ары бетте кетіп жатыр. Әне жүр ғой анау. Міне, мына біреу афка алып тұр, міне. Хорош. Басын өтіп жаным. Е. Охотник. Жетон охотника мықты. Мен бушмастер аламын. Прицел керек па? Жоқ. Просто менде зат. Ойбай, огонь потом қоса жоқпын. Маған зат керек. Так, нормально дальневое оружие керек маған. Или коряк, коряк, аптечканы қосайын. СС-ті алып алайын ба? СС, аптечка жоқ болып тұр ғой сол. Опилка бар. А, Опилка қосылған о, ше. мамыш, мамыш, мен алайыншы онда. Мен алған жоқ. Папа, патрон бар ма? Жаңа мына жаққа тастап едім, по идее. Е, менде нөл мынада. Сау, как раз скорость екі сағат алған. Менде Томпсон мен коряк. Мына жақта тағы Томпсон жатыр. Мына жаққа бушмастер тастадым патрондармен бірге. АВМ зат көріп алсаң айтшы, АВМ. АВМ-ді алып ал. Көк зонаны от души лутать етейік. Броня шлем. Е, сен де жетон аштың ғой да жаңа? Иә. Жаңағының басына бердім да, Африканы 460 деп. Ол да афка алмайтын кез болып қалыпты да. Е, секірме, секірме. Ә, дәл жаңағы түскен жағымызға. Данчо, дуло үш керек па? Жоқ, менде бар дуло үш. Жаңа глушак тастадым, айтпақшы, алған шығарсың. Алмадың ба? Рукоять күшті жатыр. Рукоять күш. Корякқа орнатып алдым ғой. А, болды. Корякта жатыр, жатта жатыр. Корякта еді осы дуло үш. А, бля, я совсем алыс кеттім. Мына жаққа АВМ патрондар жатыр, толып. Үшінші уровень рюкзак жатыр. О, прикол. Как раз керек. Жоқ, 62 патрон жетеді ғой. Маған патрон іздеу керек. Үшінші уровень сумка, онша емес. Пистолеттің оғын от души толтырып алайын ба? Неше стена сенде? Ау. Неше стена бар? Нөл. Нөл? Нөл. Ой, Вообще жоқ. менде төртеу бар, керек па? Қаяқтасың? Ай, бара. Беріп қой саған екеу. Мә. Вообще патрондар бар. Сол өзің ненікі? Патрондарды алуға бола ма деген. Неге көк зонаныкін алуға болады, тек басқа заттікін алуға болмайды, басқа жер. Зонадан емес патрондар. А, көк зона емес, жоқ, болмайды. Көк зонадан бөлек. Вообще көк зонадан бөлек там істеме. Сосын айтып жатырмын, от души лутать етіп алайық, бірінші зона келсе де күте беру керек сонда. Мына жақта та үшінші уровень броня жатыр, керек болса. Танчо. Қанша ол? А? Типа раненый. Жоқ, жоқ, толып тұрған кәдімгі новый ғой. Ана көктің үстінде жатыр, көк контейнер. Қасында көк. 4 икс керек па? А, мә, сенде қалай, 4 икс жатыр. 4 икс па, саған керек емес па? Жоқ, ВСС ғой менде. Үшінші уровень рюкзак бар ма сенде? А? Үшінші уровень рюкзак бар ма? Бар. Мына жақта тағы бушмастер жатыр. Да? Бушмастер через стенка алғанымда. Ол конечно пайда. Оның, конечно, вообще пайдасы жоқ. АК жатыр, если еще. Үйден АК бар ғой. А, мынау ма? Э. Сегіз. Мына жерде АК жатыр, Данчо, үшінші уровень шлеммен бірге. Так, мына жақта лутать еттік, лутать еттік. Видео кетіп жатыр ма? Все, болды, кетіп жатса. Дальше мына жақта тағы да жатыр бушмастер. Болды, уже алдым. Лутың нормально ма? Маған ПП патрон керек. Аптечканы алып алып. Не, сегіз алпыс үш. Маған не керек? ПП патрон іздеуім керек. Менде жоқ, аптечканы алып кеттім. Сенде неше бар патрон, ПП патрон неше? 132. 105 бар тек. Сол іздеу керек әлі маған. Болған сияқты, уже лутать ететін, лутать ет. Хотя бы Онда 30. 14 адам қалды. 30 патрон жинау керек болып тұр. Еще граник, ручная пушка бар менде. Менде де бар. Неше патрон бар? Алты. Менде 8. Так, мына үй мына үй жатады. Бір патрон екі, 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 екі. Бір патрон таба алмайды ғой екі екіден. Опа, ана лабуден көк зона ғой. Катапультамен қашамыз ба? О, қашқан, қашасың ғой. Просто ПП патрон іздеп алайын деген. О, таптым. Танчо, Ау. мына зат керек па? Граник патрондар. Мә, вообще граник керек емес маған. Кеше құтқарып. Бір бір зонадан, бір бір бір. Мына жаққа, Данчо, алты патрон тастадым, керек па? Данчо, Ау. алты патрон тастадым мына жаққа. Ау. Ау. Ручной пушканың ба? Е, это точно жаққа тағы біреуін алып алайыншы, мен қазір күтіп білмейді. Ой, ясно. Автоматтың патронын керек. Сол ғой, маған да не алып жатыр? А, тек аз. Маған дробаш патрон. Бір аптечка қолданып алайық, сосын лап катапульта қаяқта тұр? Мына ән тұр екен ғой, жүр, сонымен ұшайық енді. Оны бұрын саламыз. А, ол, мә, ол ана жаққа кетеді екен ғой, таста, таста оны. Смело жүр. Өліп қалдым тұрғанда. Грибочек болғанда да. Картадан белгіленген жерді алып тастайық. Ой, смело, смело. Неше аптечка бар сенде? Менде төрт. Ой, Ондай көп кеткен жоқ, енді 10 кетіп жатыр. Менде 174 хп қалды. 171. Сен 107. жібердің ба? А, Мен андай біреу алып, сонда сразу үйге жіберіп. Қаяқтасың? Қазір сыртын толтырып алайын мен. Ол басқа адамды лутать етпей ақ қой, противогаз, аптечка мама. Жүріп. Жаңа ручная пушканың заттарын алдың ба? Екі патрон бар. Мен грибочек қолдана алмаймын, қазір грибочек болады да енді ол. Сумкада тұратын екен. Ни в коем случае керек қой. Грибочектің скин бәрі обнова дейтін дескі алған кәдімгі. Машинаға отырып аламыз а? Жүр. Бізде кете қойды, ой, пайда бар. Кел мына жаққа, отырып аласың ба? Бұл, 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 бұл. Соны айырылып. Так, түс, түс, түс. Бізде отыр адам, өзімізде адам. Ух, тауда тағы бір адам келді. Мә, басын айтсам. Минус ол. Мә, мә, минус. Давай кет саған. Патрон аз менде. Хорош. Достар, әне. Лапы үстіне кетеді ана пади. Граната жоқ па? Жоқ қой сол. Мына луттарды лутать етіп қой. Қазір мен тауға шығып тұрып жатырмын ана. Ә, мында, мында қашып бара жатыр ол. Ой, ой, танчо, стенка қой, стенка қой. Бля. Бә, келген кезде ғой енді. Не затпен атып отырған ол? Білмеймін. Бір тыныш атып алыпты менікінде. Ә, сен өліп қала ғой. ВСС-тікіндей. ВСС опилкасымен болуы мүмкін. Граната. Аптечка қолданайыншы. Мендегі Бля, луттарды алып ал. Сенде жоқ, лутты лутать еткен, лутать етуге болмайды ғой. Бля, екі дуо. Маған қарай келе жатыр ғой шана. Голубой зонадан алған адам мында ма? Вообще лутать етуге болмайды. Тауда ма анау қаяқта? А, маған атып отыр ғой. Ар жақта запасы пышақ бар болуы мүмкін. Стенка жоқ, енді айналып барамыз, аман жоқ. 4 килл жасадым. 4 адам қалды. Тағы 4 килл жасады. Ибо дәл қасына келіп бітіп қалғанын айтамын. Зонаның. Е, 2 адам қалыпты ғой. Ә, 3 адам. Стенка керек емес те шығар да. Опа, болды. 2 адам қалды, по идее, бір дуо олар. Енді стенка болмаса вообще косяк болады қазір. Бір дуо. О, лемка. Егер бір бірімен атысып бес. Ну, ВСС жаман кетті бастан. Тиісіп жіберген соған. А бұл жөндейтін. Жөндейтінін ана грибочкінде болады, тек лут болмайды. Үйдің ішінде 3 аптечка жетеді шығар. Бір үйге ме бір жаққа кіріп алатындар ма бір? Қалай аналар қаяқта екен? Сен бәрі пип жақтасың, пипта кіретін үйлер көп. Сол көп болғанын біліп тұрмын ғой, тек нақты ортасы тауып алу керек қой. Дирижабльдан қаша ғой, қазір осы жерге келетін шығар. Көріп тұрса болады. Дирижабль лутать етуге жетпей саған. Явно бір дуо ғой мына дейтін. Стенка жоқ, ашық жерде көздеріне керек бұл. Автомат алып тастаған жоқ сол, әйтпесе автоматический заттар алынып кете беретін еді. Мен жүрсем ғой дейді екен. Өшіп кетеді ғой оның. Зона қысқарғанша. Бол, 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 бол. Так, зона қысқарып жатыр, зона үште болады, по идее, алдында да ойсақ болады менде. Бір кез ойнап едім. Ана тауда жүр ма, қай жерде жүр екен анау? Қапталдан келіп қалмаса. Вообще аналар АФК болып шықпаса. АФК болса дейтін. Қаншама уақыт бойы күттім десе. Сол. Просто, бля, зат жоқ менде. Стенка жоқ. Қиынырақ болады сәл. Да, Винчестерде қанша оқ? 38, ой, винчестер олар патрондар жетеді. Папа, Қай жерден олар? Әдемі басылады екен лайк. Лайк басудың бәрін дауысын өзгерткен ғой. Қазір, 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 қазір. Осы сөйлей берсем бола ма? М, Аязын! Қаяқта екен олар? Жинадың ба? Так, аналар алдында тұр ғой. Все, все, көрдім, көрдім. Так, басына өтсем. Еба, зона ашық жерде ғой, елки. Не істеймін? Так, онда бүйтіп көрейікші. Басына өтсем, ана қазір кішкене аптечканы ұзағырақ қолданып тұрса, мен аны ананың артына кетіп қалсам. Атпа, атпа, атпа. Гранит қанады. Үй жақтан міне азыр, елки-палки. Қай жақтан олар? Өліп қалмай, өліп қалмай, тоқал. Уах, граник. Елки-палки. Граник лақтырып тұр ғой. Ал соңғы аптечканы. Қайда көп бір алмайтын сияқтымын. Мәссаған. Сәлем, аптечканы. Ал, достар, видео осы. Видео арнаға жазылып, лайк басып отырыңыздар. Видео ұнады деген ойдамын.